Өскеменде көлік көбейген сайын жол тарылып барады. Кешкілік кептеліс болады. Қаланың автожол желісін жаңартуға 700 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Енді жаңа ақшам аудандар мен арада айналма жол салынып, көпір астымен өтетін жол төселеді. Осылайша орталық көшелердегі көлік ағымын азайту көзделіп отыр. Өскеменнің маңында жаңадан бой көтерген ықшамаудан көп. Сол аудандармен екі арада жүретін көлік легі де артқан. Сондықтан мамандар жіңішке екі жолақты жолдан құтылу үшін кеңейтіп, төрт жолақтыға айналдырмақ. Бірақ бұл да кептеліс мәселесін түбегейлі шешпейді. Демек, логистиканы одан әрі оңтайландыру керек. Осыған дейін бағдаршамнан бірден оңға кетуге мүмкіндік беретін 45 қосымша бұрылыс салынған болатын. Бұл көлік қозғалысын реттеуге біршама септігін тигізді. Сонымен қатар мінекей мына сияқты екі бірдей көпір асты жолы да төселген еді. Бұл да тиімділігін көрсетті. Ендеше әлі де осы соңғы әдісті қалада қолдану керек деп есептейді мамандар. Яғни болашақта қала орталығындағы айналма қасындағы көпір астынан тағы бір жол төселмек. Бұл осы участоктегі транспорт ағынын бірден азайтады. Дәл осы бәйтерек айналмасымен сағатына 4-5 мың бірлік көлік өтеді екен. Ал мына жақтағы Славский жағалауы және Пермитин көшесінен сағатына 1000 көлік өтеді. Ендіше көпір астымен жол салынса, мұндағы көлік ағыны 20-25%-ке азаятын болады. Жобалаушылар негізінен қалада тағы бір көпір салынса жақсы болар еді дейді. Алайда бұл қомақты қаражатты қажет етеді. Ендіше әзірге жол айрықтарын салудан тиімді әдіс жоқ. Славский жағалауы мен Протазанов көшелеріндегі жол айырығын салу биылға жоспарланған. Қазір жобалық сметалық құжаты рәсімделіп жатыр, жағалаудағы жол 4 жолақты болып кеңейді. Сөйтіп қала жолдарындағы осындай өзгерістерге жалпы 755 миллион теңге жұмсалмақ. Шаһарда қазір көлік санының 100 мыңнан асып кеткен, ал тар көшелердің әлі де көп екенін ескерсек, бұл керек жоба дейді сарапшылар. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24.